Сөйтіп, 1826 жылы жас құс құмының батысында 90-ға тарта әртекті үйі, қысы-жазы сауда-саттық жүргізетін дүкені мен дөңгершегі болған 60 бөлме, 100 есік, ай бегілі ақ мешіті бар қаланың, яғни хан ордасының іргесі қаланады. Фатима Тоташтың айтқанының бәрі орындалады. Ұлдары мен қыздарын Петербург пен Мәскеуден арнайы мұғалімдер алғызып, орысша, немісше, французша оқытып, жоғары оқу орындарына әзірлейді. Бер Қайыр Аманшин өзінің Махамбеттің тағдырында бұл туралы біршама мәлімет береді. Жәңгір де Фатиманы үлдемен бүлдеге бөлеп, асыл мүлікпен, алтын күміспен көңілін аулап бақты. Және де соның көңілі үшін ордасына татар ағайындарын тоғытып жіберді. Жәңгір хан қанша бәйек болғанымен, ол қазақ ортасына көндіге алмады. Оған көшпелі тірлік жиіркеніш туғызып, қазақтарды 200-ді халық ретінде қабылдады. Өз балаларының жарамсақтықтан аулақ болуын қадағалап өсірген.